Жақсы аттанды демессің, сүйем десең, табынатын тәңірім, ием десең. Адам болып күн кешу қиын маған, арқа тұтып өзіңе сүйенбесең. Сен менің сүйегім мен қанымдасың, жанымдасың, ұятым, арымдасың. Саған деген махаббат дамылдасын, тек сенің топырағыңда жамылдасын. Қали Мақатаев, «Өмір жайлы». Өмір жайлы сұрай берместен менен, өмірді мен әлі зерттеп көрмеп ем. Өмір жайлы білгің келсе, қартқа бар. Қан майданнан жалғыз ұлы келмеген, жесір келін бір нәресте көрмеген, жетім шалды бала орнына тербеген. Өмір жайлы не түсінемін мен деген? Өмір жайлы сұрай берместен менен. Мұқағали Мақатаев, «Қойшы бала Кітай». Алғыр, өжет Кітай, өзі қалап қой баққан. Қозысын қорғап аялай, лағын жарға ойнатқан. Жайлауда болды Кітай, семіртіп қойын бірнеше ай. Шілденің ыстық күнінде мал бабын тапты жалықпай. Мұқағали Мақатаев, «Ғасырлар перзенті». Ғасырлар аналар әлдилеп сәбиін тербеген, қатыгез күн туса, паналар ер ұлға жерік боп шөлдеген. Ғасырлар әкелер сенімді мұрагер көрмеген, бостандық, бақыт әперер перзентке зәру боп шөлдеген. Ғасырлар аналар сан рет босанып толғатқан, ол туған бейбастақ балалар өмірге қамшысын ойнатқан. Сен туған қайсы бір балалар өзіңді шаштан ап сыбаған? Ғасырлар, ғасырлар аналар, ол сенің садағаң, ол сенің садағаң. Мұқағали Мақатаев, «Алматының аспаны».